Самұрық-Қазына қорындағы 200 мыңдай қызметкердің жалақысы өседі. Вице-премьер Ералы Тоғжановқа сенсек, бұл жолы былғары креслода отыратын басшылардың емес, өндірісте жұмыс істейтін қатардағы жұмысшылардың айлығы көтеріледі. Бұл 2025 жылға дейін халықтың табысын арттыру бағдарламасының арқасында мүмкін болмақ. Бастабаның қалай жүзеге асатынын Саят Ермектен сұрап білейік, ол бізбен байланыста. Саят, кеш жарық, игі өзгерістерді жұмысшылар қашан сезеді? Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Кеш жарық, Қайырбек, жауаптылар әдеттегідей әдемі есебінде жалақыны былтырдан бастап өсіріп жатырмыз деді. Өткен жылы қор мен оған еншілес компанияларда еңбектенетін 248 мың қызметкердің айлығы 5%-дан 48%-ға дейін артқан. Самұрықтың басқарма төрағасы Алмас Адам Сәтқалиев биыл тағы 4 компания қатардағы қызметкерлердің жалақысын көтереді деді. Алайда сол компаниялардың қаржылық жағдайы онсыз да мәз емес екенін айтып қалды, яки табысынан шығыны көбірек. Понимая текущее финансовое положение компании Қазпочты. Мысалы, Қазпочтаның ағымдағы қаржылық жағдайын түсіне отырып, біз өткен жылы өндірістік персоналдың жалақысын арттыру үшін компанияға қосымша 3,5 миллиард теңге бөлдік. Сондай-ақ, Қор Қазақстан темір жолы компаниясында жалақы өсіру шығыстарының 50 миллиард теңгеге арттыратынын түсіне отырып, біз компанияның бюджетін оңтайландырдық. Тек қатардағы жұмысшылардың айлығын өсіру мұң болса да, топ менеджерлер миллионда бақша табуда. Естеріңізде болса, жақында Самұрықтың еншілес компанияларының қаржылық есебі жарияланған еді. Мәселен, Қазақтелеком мен Қазатомөнеркәсіп мекемелері бір жылда басшылығына 1 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсаған. Яғни басқарма және директорлар кеңесінің 10 шақты мүшесінің әрқайсысы айына шамамен 7-8 миллион теңгеден алады. Алайда Самұрықтың басқарма төрағасы оларға қыруар қаржы тектен-тек төленіп жатқан жоқ дейді. Яки сыйақы мөлшері басшылардың қызмет көрсеткіштеріне және жоспарды орындауына тікелей байланысты. Нужно понимать, что компания... Танымал біліктілігі жоғары халықаралық деңгейдегі маманның болуы қызметіміздің ашықтығын білдіреді және халықаралық инвестициялық қауымдастықтың сенімін қамтамасыз етеді. Тәуелсіз директорлар үшін бедел тәуекелі, менеджмент сапасы, ашықтық мәселелері, қателік жібермеу негізгі жұмыс. Әдетте мұндай адамдардың жалақысы жоғары болады. Тек осынша ақша алып отырған ақжағалылар жұмысының нәтижесі қайда деген заңды сұрақ туындайды. Ал миллиондарды тек түсінде көретін қараша халықтың табысын арттыру бағдарламасы 2025 жылға дейін жүзеге асырылмақ. Қалдағы 3 жылда бұл мақсатқа 197 миллиард теңге бағытталады. Алайда вице-премьер Ералы Тоғжановтың сөзінше, бағдарлама тікелей жалақы өсірумен ғана шектелмейді. Өңдеу өнеркәсібін дамыту, жаңа жұмыс орындарын ашу, шағын және орта бизнесті дамыту көзделген. Басты назарда фармацевтика, биотехнология, IT-технологиялар мен мұнай химия салалары. Жалақыны көтеру бір ғана жол бол. Ол тікелей көтеру деген болады. Бірақ онымен қатар мұны айттым ғой. Жалақыны көтеруді мысалға ішінде көптеген үлкен жобалар енгіздік. Біріншіден мысалға кадрлар дайындау. Білімді жоғарылататын болса, квалификацияны жоғарылататын болса, сіздің жалақыңыздың көтерілетінде мүмкіндігі болады. Бізде көп жағдайды байқап отырмыз азаматтар. Мамандық жоқ, ештеңе жоқ, келетте айтады. Мені ана жерге апарып жұмысқа тұрғызыңдар. Сонымен сөз соңында мына бір қызықты ақпармен бөлісе кетейін. Халықтың табысын арттыру үшін ел билігі тағы да қойнаудағы қазба байлыққа үміт артып отырған сияқты. Өйткені алдағы 10 жылда 50 шақты ұңғыма қазылып, жаңа мұнай кен орындары іздестірілмек. 2031 жылға дейін 2000 шаршы шақырым аумақта сейсмикалық зерттеу жүргізіледі. Егер қара алтынның жаңа кен орындары табыла қалса, бұл қосымша жұмыс орындарының ашылуына әкеледі деді Қазмұнайгаздың басқарма төрағасы Мағзұм Мырзағалиев. Қайбек, менің айтарым осы. Түсінікті, рахмет. Еске салайын, бізбен байланысты болған Саят Ермек.